Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студия тігінінде Алмат Хамид. Турда аудармашы Айгүл Стамбек қызы. Бүгінгі хабарда көретінде. Қыстың ғамын жаз ойла. Облыста жылыту маусымына дайындық қызу. Құбырлар жөнделіп, өңірімізге көмірдер тасымалданып жатыр. Қауіпсіздік басты назарда. Ескелді ауданына қарасты Бақтыбай ауылында төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру бекеті ашылды. Иман мешітінде 240 балаға мектепке қажетті құрал жабдық таратылды. Игі іс мектепке жол акциясы аясында ұйымдастырылды. Халық қалаулылары ел ішінде. Бүгін облысымызға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Нұр Отан партиясының республикалық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл қоғамдық кеңесінің төрағасы Омархан Өксікбаев келді. Халық қалаулысы іссапарын жетісулық кәсіпкерлермен кездесуден бастады. Басқосуда ол іскер азаматтарға президенттің 10 маңызды бағытын кеңінен түсіндірді. Оның ішінде Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сабақтастық, әділдік және өрлеу қағидасының маңыздылығына тоқталды. Өңірлік кәсіпкерлердің атқарып жатқан жұмыстарымен танысқан депутат облыста шағын және орта кәсіпкерлікті көбейтуді тапсырды. Өйткені бұл экономиканы көтеріп қана қоймай, жұмыссыздықты жоюдың бірден бір жолы дейді. Осы палатаның жұмына мына жұмыс бағдарында тиімділікті артатын бағыттарға ұсыныс бердім. Және істейтін істерінде бұлардың ертеңгі тек жағы компания ішін емес, кішкене нақтырақ мынау әр адамменен, әр азаматымызбенен жұмыс істеп, солардың мынау кәсіпкерлікке бетбұрыс жасауға сауатын өсіріп, және мемлекеттің қандай қамқорлары болып отыр, қандай бағдарламалары болып отыр, соның барлығын соларға жеткізіп, соны пайдаланатындай мүмкіндік туғызып, соған жол ашатын жағдайларын осы тезірек қолдарына алса екен деген ұсыныстар айттым. Омархан Нұртайұлы мұнан соң облысымыздағы дала еңбеккерлерін тұқыммен қамтамасыз етіп отырған Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына табан тіреді. Ондағы қызметкерлермен кездесіп, маңызды мәселелерді талқылады. Жиында әсіресе отандық өнімді көбейтуге назар аударып, оның маңыздылығы айтылды. Айта кетейік, халық қалаулысы іссапары барысында облыстық кірістер басқармасының жұмысымен де танысты. Барлық мекеме қызметкерлерін еліміздің дамуына үлес қосып, адал қызмет етуге шақырды. Бүкіл қазақстандық бірліктің бірегей моделін қалыптастырған Қазақстан халқы ассамблеясы маңызды рөл атқарады. Басты міндеті мемлекеттік ұлттық саясатты іске асырып, Қазақстан Республикасының қоғамдық саяси тұрақтылығын қамтамасыз ету. Бұл туралы бүгін Атазан Қазақстан халқы бірлігінің кепілі атты облыстық форумда айтылды. Шараға облыстық сот, ішкі саясат басқармасы, этномәдени бірлестіктердің белсенділері қатысты. Достық үйі қоғамдық келісім орталығының ұйытқы болған шараға Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері және этномәдени орталықтар мен қоғамдық кеңес мүшелері қатысты. Форумға жиналғандар халықтың еркіндігі мен бас бостандығының кепілі болған басты құжат жайында әңгімелесті. Ата заңды ардақтау, жастарға патриоттық тәрбие беру мәселелері де кеңінен қозғалды. Конституцияға сәйкес адам және оның өмірі, бостандығы ол ең маңызды, сондай бағалы құндылық. Және де конституцияда айтылған адамның нәсіліне, ұлтына, түріне және дініне байланысты бәрі бөлінбейді және тең құқылы. Осыған орай бізде Қазақстан халқы ассамблеясының ең басты міндеті сол этномәдени бірлестіктердің жұмысын жандандыру, жалпы ұлттық, ұлтаралық қоғамдық келісімді нығайту болып табылады. Өңірде бақытты отбасы жобасы жалғасып жатыр. Бұл жолы кезекті баспана кілті қарасайлық жалғыз басты анаға табысталды. Мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көрген Дана Сейілханова осыдан бір жыл бұрын тұрғын үй құрылыс жинақ банкына арқылы шот ашып алғашқы жарнасын жинақтапты. 2014 жылдан бері аудандық әкімдікте пәтер кезегінде тұрған, енді міне жоба арқылы өз үйіне қол жеткізіп отыр. 7 жылдан бері 3 баласын бір өзі асырап келген. Шаттықты шараға аудан әкімі де қатысып, қуаныш иелерін құттықтап, сый сияпатын табыстады. Құжаттарын бәрін жинап, өткізіп, осы бақытты отбасы бағдарламасымен бірінші болып пәтер алып жатырмын. Және көп алғысымызды айтамын елімізге, елбасымызға барлығына рахмет, көп қуаныштымын. Баламның, бала шағаммен енді осы үйде бақытты өмір сүреміз, бұйырса. Қазіргі уақытта біздің Қарасай ауданымыз бойынша 109 өтініш қабылданды. Соның ішінде бүгін қуанышты жағдай атап өтетін ол бүгін бірінші біздің бірінші отбасы. Осы бағдарлама бойынша алып жатқан өзінің
тұрғын үйін. Жалпы біздің тұрғын құрылыс жинақ банкінде нұрлы жер, өз үйім және ерудері деген бағдарламаларымыз бар. Солтүстік Қазақстанда балықтары қырылып жатыр. Ал батыс қазақстандық Анель Сыдықова Ла-Манш бұғазын жүзіп өтті. Кезек ел жаңалықтары топтамасында. Солтүстік Қазақстандағы Толыбай көлінде балықтар қырылып жатыр. Тұрғындардың айтуынша, мұндай жағдайға химиялық өңдеу жұмыстары себеп болуы мүмкін. Олар алқаптары дәрілеу үшін көлден су алған. Бұл оқиғаға байланысты қазір арнайы комиссия құрылды. Мамандар балықтар мен судан арнайы сынама алып, зерттеп жатыр. Әзірге қанша су жануарлары қырылғаны белгісіз. Айта кетейік, балықтар әлі де улануы мүмкін. Себебі суға залалсыздандыру жұмыстары басталған жоқ. Қазақстандық Анель Сыдықова 38 шақырымдық Ла-Манш бұғазын жүзіп өтті. 41 жастағы әйел қашықтықты түнде гидрокостюмсіз су температурасы 15 градус болған кезде бағындырған. Ол бұғазы 15 сағат 15 минутта жүзіп өткен. Әйел қазір отбасымен Ұлыбританияда тұрады. Бүгінде 3 баланың анасы. Айта кетсек, мұндай жетістік еліміздің спорт тарихында бұрын-соңды болмаған. Шығыс Қазақстан облысында ұзақ уақыт бойы браконьерлікпен айналысып келген топ ұсталды. Олар Марқакөл мемлекеттік табиғи қорығының қызметкерлері. Жұмысшылар заңсыз балық уылдырығын сатылымға шығарды деген күдік келінді. Аталған іске қатысты қазір тергеу шаралары басталды. Жедел операция барысында 90 литр уылдырық, 1000-дан астам заңсыз ауланған майхан балығы тәркіленді. Сонымен қатар 4 миллион теңгеге жуық қаражат пен балық аулауға арналған торлар, рация мен тіркелмеген тапанша табылған. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Меруерт Қыдырбайқызы, жетісу арнасы. Қыстың қамын жаз ойла. Облыста жылыту маусымына дайындық қызу. Құбырлар жөнделіп, өңірімізге қатты отын тасымалданып жатыр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы қызметкерлерінің ақпаратынша енді әр жетісулық қатты отынға онлайн түрде тапсырыс беруге болады. Толықтырып, тілші тарқытады. Қыстың қақаған суығында жылыту қазандықтарына түсетін жүктеме артады. Сондықтан жаз кезінде олардың барлығы ағымдық және күрделі жөндеуден өткізілген. Мамандардың ақпарынша, қазір облыстағы барлық әлеуметтік нысанда жылыту маусымына дайындық аяқталуға жақын. Жалпы қыстан қысылмай шығу үшін өңірімізге 1,5 миллион тонна көмір қажет. На сегодняшний день готовность. Жылыту маусымына бүгінгі күні білім беру мекемелеріндегі дайындық 100% аяқталды. Ал әлеуметтік және денсаулық сақтау саласындағы нысандар бақылауымызда. Қазір өңірімізге 350 мың қатты отын жеткізілді. Оның бағасы біздің және жауапты мекеменің қатаң бақылауында. Облыста 53 көмір қоймасы болса, бүгінгі күні оның 47-сіне қатты отын жеткізіліп жатыр. Бағасы әр тоннасына 12500-ден 14500 теңге аралығында. Кәсіпкерлер мен сала қызметкерлері өткен жылмен салыстырғанда биылғы жылы қатты отын аз саудаланып жатқанына алаңдаулы. Желательно угольный заготавливать. Көмірге үйден шықпай-ақ онлайн тапсырыс беріп, мекен-жайыңызды айтсаңыз алып келеді. Бұл арзанға шығады. Мәселен, өңіріміздегі көмір тұйықтарында делдалдар бағасын қосып жіберуі мүмкін. Ал онлайн тапсырыспен мұндай олқылықтар болмайды. Сонымен қатар облыста көмірді онлайн түрде сатып алуға мүмкіндік бар. Мұндай қызметті BTS Digital компаниясы ұсынып отыр. Әлеуметтік жоба авторлары ресми сайт немесе шұбаркөл.кз мобильді қосымшасы арқылы тапсырыс беруге болады. Посредством данного сайта? Көмірге үйден шықпай-ақ онлайн тапсырыс беріп, мекен-жайыңызды айтсаңыз алып келеді. Бұл арзанға шығады. Мәселен, өңіріміздегі көмір тұйықтарында делдалдар бағасын қосып жіберуі мүмкін. Ал онлайн тапсырыспен мұндай олқылықтар болмайды. Айта кетейік, келесі аптадан бастап облыстан құрылған комиссия өңірдегі барлық көмір қоймаларын аралап шықпақ. Мадина Берікқызы, Айнұр Мейірханова, Қайрат Қазтұрғанов, жетісу телеарнасы. Талдықорған Үштөбе тас жолында дала өрті тіркелді. Өрт дерегі бойынша кезекші бөлімге 13:05-те шақырту түскен. Абырой болғанда өрт сөндірушілер қызыл жалынды ауыздықтаған. Алапат отпен күресуге 24 адам және 7 техника бірлігі жұмылдырылды. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметі бойынша 18 гектар жерді жалын шарпыған. Арнайы топ қызметшілері кешкі сағат 18:45 шамасында өртті өшірді. Жалпы облыста биыл 500-ге жуық орман және дала өрті тіркеліпті. Сол себепті төтенше жағдайлар департаментінің мамандары халықты барынша сақ болуға, сондай-ақ өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауды сұрайды. Күннің ыстық болуына байланысты және де өрт қауіпті кезеңнің жалғасуына байланысты тұрғындардан сұрайтынымыз өрт қауіпсіздік ережелерін сақтап, осы темекі, өшпеген темекіні жолдың жағасында тастамай,
және қоқыстарды, бөтелкелерді тастамай осы өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауын сұраймыз. Ескелді ауданы Бақтыбай ауылында облыстық төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру бекеті ашылды. Онда өрт сөндірушілер кезекшілікте болып, аймақты бақылауда ұстайды. Осылайша өрт болған жағдайда тез арада қызыл жалынды өшіруге өздері қаттанып кетеді. Бекетті көріп қайтқан тілші толықтырсын. Өрт сөндіру бекеті барлық қажетті жабдықтармен қамтамасыз етілген. Мұнда сыйымдылығы 1 тонна болатын өрт сөндіру құрылғысы бар көлік арбасы жұмыс істейді. Сондай арнайы киімдер мен еріктілерге арналған құрал саймандар да бар. Сол әкімшіліктің, яғни жұмысшылармен өрт болған жағдайда жаңағы өрт сөндіру жасақтарымен бірге жаңағы өрт сөндіруге бірігіп шығып, яғни техника қауіпсіздігін сақтап, ең алдымен біз техника қауіпсіздігін сақтауымыз керек. Техника қауіпсіздігін сақтап, өртті біз келгенше, яғни біздің мамандар келгенше, өрт сөндіруді тезірек ұйымдастырып, тезірек өрттің алдын алу үшін жасалған осы өрт сөндіру бекеті. Мамандардың айтуынша, Бақтыбай ауылы маңында аяқ асты өрт болса, жұрт әбігерге түседі. Өйткені Қарабұлақтан арнайы жасақ келгенше, біраз уақыт кетеді. Ал бекет ашылғаннан кейін өрт сөндірушілер тобы келем дегенше, мұндағылар алапат отты бөгей тұруға қауқарлы. Жоспар бойынша, биыл өңірдің 11 ауданына 20 өрт сөндіру бекеті салынбақшы. Оған облыстық бюджеттен 312 миллион 920 мың теңге бөлінген. Бұл өрт сөндіру бекеті толығымен өрт сөндіруге, яғни айта кететін жағдай, бұл жерде орман және дала өрттерін сөндіруге арналған бекет бұл. Бұл жерде барлық регламентке сәйкес құрал жабдықтармен жабдықталған, өзінің автоцистернасы, тележкасы мен ішіндегі өрт сөндіру құралдары, кезекшілікте отыратын адамның өзінің демалатын бөлмесі барлығы бар. Төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша, 2019-2023 жылдары өртке қарсы қызметі жоқ ауылдарға 111 өрт сөндіру бекетін салу жоспарда бар. Ал Бақтыбай ауылындағы бұл бекет сол жоспардың алғашқы жұмысы. Айта кетейік, жалпы Ескелді ауданында жыл басынан бері 50-ге жуық дала және орман өрті тіркелген. Рахат Рахымжанов, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Австрияда экстремалды жарыс өтті, ал Грозныйда Еуропадағы ең үлкен мешіт ашылды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Испанияның Малорка аралында жеңіл ұшақ пен тікұшақ соқтығысты, салдарына 7 адам қаза тапты. Олардың екеуі жасөспірім. Мамандар мәліметінше, апат кезінде әуе көліктерінің бірінде 5 адам, екіншісінде 2 адам болған. Қазір төтенше жағдай қызметкерлері апаттың себебін анықтауға кірісті. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Осы қайғылы жағдайға байланысты аймақта 3 күндік қаралы күн жарияланды. Грозныйда Еуропадағы ең үлкен мешіт бой көтерді. Ғимарат Грозный қаласынан 35 шақырымдай жерде Шале қаласында орналасқан. Ол ақ грек мәрмәр тасымен қаланып, алтын және өзге де асыл тастармен безендірілген. Күмбезінің биіктігі 43 метр, ал 4 мұнарасының биіктігі 63 метр. Ғибадатханада бір уақытта 30 мың адам құлшылы ете алады. Австрияда әлемдік Red Bull 400 экстремалды жарысының 3-ші кезеңі өтті. Сайысқа 23 елден келген 1800 спортшы қатысты. Олар жаздың аптап ыстығына қарамай таудың басына шықты. Қатысушылар экстремалды спорт түрі үшін қиын деп саналатын биіктіктерінде шаңғымен секірді. Сайыс қорытындысы бойынша әйелдер арасында Андрея Майер, ал ерлер арасында Джейкоб Майер жеңімпаз атанды. Айта кетейік, жарыс келесі жылы 13 қыркүйекте Словенияда ұйымдастырылады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Еңбек нарығындағы сұраныстарды ескере отырып, қоғамға қажетті мамандық иелерін көбейту қажет. Бұл нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының негізгі міндеті. Биылғы жылдың өзінде Еңбекші Қазақ ауданының 1000-ға жуық тұрғыны осы мүмкіндікті пайдаланды. Тілші толықтырады. Гүлназ Берікқызы Есік қаласының тұрғыны, көп жыл бойы бір іс бастасам деп армандап жүреді. Сонысы мемлекеттік бағдарламаның арқасында жүзеге асты. Ол үшін ол алдымен аудандық жұмыспен қамту орталығына барды. Өзіне қажет кәсіби кеңестер алып, арнайы бизнестік курстардан өтті. Ісін ашуға дайын болған кезде қайтарымсыз грант алуға мүмкіндік алды. Енді міне соның нәтижесін көріп отыр. Сұлулық салонын ашты. Бірнеше адамды жұмысқа тартты. Бүгінде ол қаланың қыз-келіншектеріне сапалы косметология мен шаштараз қызметтерін көрсетуде.
Сейчас как бы дальше учусь, дальше. Қазір ісімді одан әрі жалғастыру үшін тағы оқып жатырмын. Болашақта сұлулық студиясы мектебін ашқым келеді. Мен қазір түсінемін, өйткені жастар біріншіден ізденіп, оқып білім алғаннан кейін қолдарынан келген өздерінің ісін, бизнесін ашулары керек. Мен өзім жақында ғана Атамекен кәсіпкерлер палатасында оқып келдім. Енді 3 миллион теңгенің грантын алуға үміткермін. Осы өңірдің тұрғыны Айгерім Сүндетбаева да мемлекеттік бағдарламаның тиімділігін көріп отыр. Оған ұлттық киімдер тігу шеберханасын ашуға аудандық жұмыспен қамту орталығы қолдау жасады. Жан-жақты көмек көрсетілді. Соның арқасында қазір аудан орталығының 10 тұрғыны тұрақты жұмыспен қамтылған. Олардың жалақыларының 35% еңбекпен қамту орталығы төлеуде. 10 адамды алдым, жұмыспен қамту орталығы маған 35% көмектесуге қол ұшын берді. Жалпы 12 адамдай. Өзімнің екі хореограф қызым бар. Би жағынан Зарина, Айжан деген қалғандары преподаватель, и вот қыздар тігінмен емен көмектеседі. Балжан Демесінованың коммерциялық жобасы бүгінде халық сұранысына ие. Түрген шатқалында демалыс орнын ашқан. Қазір ол көпшіліктің әсіресе қалалықтардың сүйікті орнын айналды. Демалыс күндері таза ауада серуендеп тауға шыққысы келетіндер үшін таптырмайтын орын. Сонымен бірге мұнда келген демалушылар арнайы жасалған тоғаннан форель балығын аулап демалуына болады. Жұмыспен қамту орталығынан барып, несие алып, и осы жұмысты бастап кеттік. 6 миллион. 6%-пен жеңілдетілген несие бойынша алып. Балық шаруашылығы. Форель деген хан балығы. Соны өсіріп, осы жерде жаңағы адамдарды қабылдаймыз. Шүкір, жақсы жұмысымыз. Өңір тұрғындарының көпшілігі нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының бар екенін біле бермейді. Сондықтан аудандық жұмыспен қамту орталығының мамандары жылжымалы мобильдік топ құрған. Бұл жұмыссыздар үшін жасалып отырған мемлекеттік бағдарламаның тағы бір жолы, дейді орталық басшысы. Осы бағдарлама аясында биылғы жылы жастар жылын ескере отырып 150 азаматты жастар тәжірибесіне жібердік. 400 азаматты қоғамдық жұмыспен қамтадық. 151 азамат бүгінгі күні әлеуметтік жұмыс орындарында жасап жатыр. 101 азаматты бастау бизнес жобасы бойынша оқытып, бүгінгі күні 37 азамат несие алды. Енді әлі де құжаттары қаралу үстінде. Еңбекшіқазақ ауданы халық көп шоғырланған өңір. Сондықтан ауданда екі қолға бір күрек іздеушілер қатары да көп. Жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері осы бағытта қарқынды жұмыс істеп, жұмыссыздықты жоюға атсалысуда. Роза Дүсебаева, Надир Хамдин, жетсу телеарнасы. Иман мешітінде 240 балаға мектепке қажет құрал жабдық таратылды. Мектепке жол акциясы аясында ұйымдастырылған игілікті іске мешіт жамағаты мен имамдар мұрындық болды. Көк мұнарлы ғимаратта өткізілген шара жайлы тілші бейнематериалында. Қазғатар жайылған мына сөмкелердің іші оқушыға қажет құрал жабдықпен толтырылған. Жас ерекшеліктеріне қарай бөлінген сөмкелер кімге берілетініне дейін аталып жазылып қойыпты. Бұл асыраушысы жоқ аз қамтылған көпбалалы отбасыларға мешіт жамағаты тарапынан көрсетілген көмек. Биыл Талдықорған өңірі бойынша 1-қыркүйекке дейін мектепке жол акциясы аясында 1500 балаға киім кешек, оқу құралдары берілмек. Мынау Алла Тағаланың қасиетті үйі, бұл халықпен осындай көп балалы отбасылардың жағдайы төмен болған отбасылардың арасындағы бір дерек болды, біз түсінеміз. Сол себепті осындай игі шаралар қашанда жалғасып, ел халқымыз қашанда аман болсын, бай болсын, тәуелсіздігіміз баянды болсын дейміз. Жалпы бүгінгі күні Талдықорған қаласында әрбір санаттағы көмекке мұқтаж балалар саны 3700-ден асады. Осы уақытқа дейін олардың 600-іне материалдық көмек берілген. Мешітте ұйымдастырылған шара қала тұрғындарының өз ықтиярымен өзгелерге жәрдемдесуді меңзейді. Қазіргі таңда қаладағы 4 мешіттің қызметкерлері көп балалы және аз қамтылған отбасыларға көмек беремдеушілерді қабылдауда. Мешітке көп алғысым бар. Өзім 8 бала тәрбиелеп отырмын. Жалғыз бастымын. Күйеуіммен ажырасқаныма 10 жыл болды. Бәрін қызды ұлды ұяға, қызды қияға қондырып жатырмын. Немерелеріммен бірге келдім. Өзімнің екі баламен бірге келдім. Жылда осындай акция осы жерге шақырады. Рахмет осы мешіттің ұжымдарына, бас имамға және осы жерде жүрген кісілерге көп рахметімді айтамын. 5 бала тәрбиелеп отырмын. Осындай көмек көрсетіп отырған жақсылықтарыңыз
ұмытпаймыз. Балалар жақсы оқып, мұқты-мұқты азамат болып шықсын. Қол үшіндер көмек бергендеріңізге Алла риза болсын. Рахмет. Сондай-ақ осы күні мешіт ауласында үрленбелі ойын алаңдары құрылып, балаларға ерекше көңілгүй сыйлады. Тегін балмұздақтар таратылды. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда жол көлік апатынан қайтыс болған жетісулық белсенді жастарды еске алуға арналған футболдан турнир өтті. Марқұмдар көзі тірісінде жасыл ел еңбек жасағында еңбек еткен. Жантүршігерлік жол апатынан қаршынан қиылған жастардың құрметіне жыл сайын жарыс ұйымдастырылады. Айналмалы кубок үшін өткен бәсекелі сайыс биыл да жалғасты. Облыстық жасыл ел штабында еңбек етіп, тазалық сақшысын айналған жастар 2014 жылы жол көлік апатынан көз жұмған еді. Сонан бері 5 жыл өтті. Әйтсе де оларды әріптестері мен достары ұмытқан емес. Жыл сайын еске алып футболдан турнир өткізіп тұрады. Бұл жолғы жарысқа марқұмдардың ата-аналары да шақыртылған. Аладоп бәсекесі басталмас бұрын Самат Сүлейменов, Рамил Шәріпов, Айдос Рамазанов және Ардақ Сағымовалар жайлы естеліктер айтылды. Бүгінде айтатыным осы турнирді өткізуге ұйымдастырушыларға рахмет, ата-аналардың атынан айтам. Сол енді жаңа турнирге қатысушыларға көңіл күй жақсы ойын ойнауын қалаймын. Әріптестері мен дос-жарандарының басын қосатын мұндай жарыс биыл 5-ші жыл қатарынан жалғасын тауып отыр. Жалпы сайысқа облыстық ішкі саясат құрамасы Тұран және журналистерден құралған ұжым, жастар орталығы командасы мен жұмыл жігіттері қатысты. Олар өзара күш сынасып үздіктерін анықтады. Талантливые ребята. Мы с ними успели проработать года 3. Олар талантты, өте белсенді азаматтар еді. Біз олармен 3-4 жыл бірге жұмыс жасадық. Жұмысқа деген құлшыныстар да жоғары болатын. Олар Алматы облысының барлық жағынан үздік болуына барынша атсалысты. Бір айта кетерлігі, олар футбол ойынының жанкүйерлері еді. Біз сондықтан футболды ұйымдастырып отырмыз. Тартысты да қызықты өткен ойын нәтижесінде Тұран командасы жеңімпаз атанса, 2-ші орын Бақ Жетісу журналистер құрамасына бұйырды. Ал үздік үштікті жастарға қызмет көрсету орталығының аяқ допшылары түйіндеді. Жеңімпаздар бағалы сыйлық, алғыс хаттар мен жасыл ел кубогын иеленді. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Қадірлі көрермен, бүгінгі айтар ақпаратымыз осы болды. Келер күні эфирде қауышқанша аман сау болыңыздар.